Қарағанды хайуанаттар бағында маңғабей маймыл төлдеді. Бұл тіршілік иелер Армения арқылы араб әмірліктерінен 2022 жылы жеткізілген болатын. Біздің зообаққа жерсінген жұп көбейіп, зоопаркке келушілердің қызығушылығын туындатып отыр. Қарағанды хайуанаттар бағы Арменияда маңғабей маймылдарын алдырған. Маймылдардың аталығының есімі Азиза, ал аналығының есімі Заза және Аза есімді маймыл тағы бар. Сондай-ақ Заза қыркүйек айында кішкене маймылды дүниеге келді. Жалпы қара маңғабей Ангола мен Конго құрғақ ормандарында кездеседі. Заза қара маңғабей маймылдардың тұқымдасына жатады. Сақалды маңғабейлер тұқымдасының бір түрі. Сонымен қатар бойларының ұзындығы 60 см, еркегінің салмағы 6 келі, ұрғашысы 4 келі болады. Құйрығының ұзындығы 85 см. Өте балажан, бізге кеп мақтан көрсетеді баласын, күні бой төсінде ұстайды, емізеді. Біз Аза деп шақырсақ, келіп баласын деп ұстап, келеді да тамағын жеп, бір қолымен жеп, бір қолымен баласын ұстайды. Өте баласын тазалай, таза ұстайды, негізі масқа ойын. Айта кете, кішкене маймылға ат қою үшін әдеттегідей хайуанаттар бағының дәстүрі мен байқау жарияланады. Қала тұрғындар ұсынған есімдерден бір есім таңдалып, жеңімпазды анықтайды. Бізге өте қуаныштымыз, бәріміз күн ой соның үстінде етеміз, ой за-за-за-за деп. Даладын әкеп ана шиповник деп әкеп береміз, ана ненің адуванчикті әкеп нетесің, жақсы көріп, өзің ұнаған тамағын беріп, жанымызға келеді, негізі өзі ана өте не мейірімді. Кеп құшақта, біз қолынан нетсе жақсы өрді. Өзі негізі жуас маймыл. Бала жан. Хайуанаттар бағындағы маймылдарға таңғы уақытта каша сүт берілсе, кешкі уақытта жеміс жидектермен қоректенеді. Жалпы айтқанда мешіндердің күтімі өте жақсы. Өте ұзын құйрығы бар, дене бітімі өте әдемі. Бұл түрі маңғабейдің басқа түрлерінен ерекшелігі тәжінде қара қыртысымен ерекшеленеді. Тұмсығында қара сұры түсті бүйір жақтары бар. Бұл маймылдар көп уақыттарын ағаш басын өткізеді. Айжібек Азамат қызы, Зұлқарна Есмахаев, Равиль Валеев, 5-ші арна.